елді мекендерін қосалғанда қазір 3700-ден астам сыйыр ауруға шалдыққан. Өлген малдың саны 294-ке жетті. Қазір өңірдегі ветеринар мамандар індетті ауыздықтау үшін бар күшін салып, залалсыздандыру жұмыстарын жүргізуде. Айдос Қарабала мал шаруашылықтарын аралап аймақтағы жағдайды көріп келді. Нодулярлы дерматит вирусы анықталған Кенгөзек селосында бүгінде 75 мүйізді ірі қара ауру жұқтырған. Дерт жекенің малынан сондай-ақ 4 шаруа қожалығында тіркелген. Қазір округтердегі эпизоотиялық ахуалды ветеринар мамандар қырағы бақылап отыр. Қанынан вирустың белгісі табылған сиырларға антибиотиктер салынып, қора қопсылар дезинфекциялануда. Диктарный деген сабыменен шомылдырат осы ауру малды. 3 сағат сайын бұлға қатты қызу көтерілуіне байланысты 3 сағат сайын антибиотик салынып тұр. 2 күнде, 3 күнде бетселин 5 деген салып отырмыз. Жақсы қазір нәтиже беріп атқандар бар, бәрібір дей деп айта алмаймыз, бұлар ұзақ емделетін ауру. Әзірге облыс бойынша дертке шалдыққан 745 сиырға ем-дом жасалды. Бұл бағытқа жергілікті қазынадан 3 миллион 300 мың теңге бөлінді. Ал сауда орындар мен дүкендердегі сиыр етін мамандар жіті тексеріп, бақылаудан өткен соң ғана саудаға шығарып жатыр. Етті қалай жейміз, етті жемейміз ба деген сіздер халықтың арасында ой туғызып жатыр. Бұл жөнінде айтатыным, негізгі халықтың тұтынуына түсетін ет ветеринар санитарлық, ең бірінші ветеринар санитарлық бақылаудан, ветеринар дәрігердің қарауынан өтілген. Ет және сүт тағамдарын алған кезінде сатушылардан ветеринариялық анықтамасын талап етулеріне болады. Өңірдегі 2 аудан мен 2 бірдей ауылда карантин жариялануына байланысты осы елді мекендердің жанынан ветеринарлық бақылау бекеттері ашылды. Олар ауылдан шыққан әр көлікті залалсыздандыруда. Ауылға 4 түлікті, оның ішінде құстарды да кіргізіп шығаруға қатаң тыйым салынған. Бүгінде нодулярлы дерматит вирусына қарсы нақты вакцина жоқ. Ауырған мүйізді ірі қаралар тек клиникалық белгілеріне сәйкес емделуде. Мамандардың айтуынша, осы дертке шалдыққан сиырлар жазылғаннан соң екінші қайтара ауырмайтын көрінеді. Адамдарға жұғу фактісі де тіркелмеген. Айдос Қарабала, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарна.